Құрметті көрермен, арнама қош келдіңіз! Арнаға жазылып, лайк басып, пікір қалдырыңыз. Күні бойы киген киіммен не үшін ұйықтауға болмайды? Видеоны соңына дейін қараңыз. Күні бойы киген киімнің сенің барлық эмоцияңды, шаршағаныңды, тіпті сырттағы адамдардың энергиясын да сіңіреді. Сол киіммен ұйықтасаң, денең мен жаның толық тазармай, ауыр күштермен бірге түнге енесің. Ұйықтар алдында міндетті түрде таза, жеңіл киім ки, сонда денең де, жаның да тынығады. Басың суланып жатпа. Суланған бас түнде ауыр түстердің және бұлдыр ойлардың себебі. Су — ақпарат пен энергияны ұстап қалатын күш, сондықтан басың суланып жатпа. Ұйықтар алдында міндетті түрде шашыңды құрғатып, жылы сезіммен жатып көр. Жастыққа жылама. Жастық — сенің түнгі серігің. Ол сенің ойыңды